Kazakistan'da memleket menşigine 4,5 mың гектар жер қайтарылған. Учаскелер бұрын белгілі бір жобаларды жүзеге асыруға беріліпті. Бұл туралы LS агенттігінің сайтында жазылған. 4,5 мың гектар бұл 2021 мен 2022 жылдар аралығында 7 өңірде қайтарылып алынған 108 учаскенің жалпы көлемі. Кәдеге жаратылмаған жерлердің көбі Жетісу облысында тіркелген 4256 гектар. Елордада 215, солтүстік Қазақстан облысында 10,8 гектар қайтарылған.